астанадағы бәйтерек монументінің жаранда оқушы жастар көктемгі әскерге шақыру науқанның басталуына арналған ерекше шара ұйымдастырды астана қаласы әкімдігінің қоғамдық тамақтандыру және сервис колледжінің студенттері орда тұрғындарына әскерге шақыру науқанының басталғаны туралы және әрбір жас жігіттің отан алдындағы азаматтық борышын өтеуге қатысты толық ақпаратты қандай телефондар арқылы алуға болатыны туралы парақшалар таратты жастар ұйымдастырған шараны қазақстан республикасының қорғаныс министрлігі қолдады бұл жолы еліміз бойынша әскери қызметке жалпы саны 29 тоғыз азамат шақырылады олардың қатарына жастары 18 бен 27 аралығындағы әскерге шақырудан босатылуға немесе кейінгі қалдырылуға арнайы құқтар жоқ ер азаматтар сондай ақ жоғару оқу орындарынан шығарылған жастары 27-ге жетпеген бұрынғы студенттер жатады